Ал Алматының жоғары оқу орындары алдағы оқу жылына дайындалып үлгермей жатыр. Санитарлық эпидемиологиялық сақтық шаралары сақталмайды. Оқу аудиториялары талапқа сай емес. Я бұл жөнде апта басынан бері 30-ға жоқ білім ошағын тексеріп шыққан арнайы құрылған мониторинг тобының өкілдері мәлімдеді. Дегенмен қазірдің өзінде бір қатар университет студенттерді жатақханаға орналастыра бастаған. Биыл Затпаев университетінің бірінші курсына 3000-ден астам студент қабылданды. Оқу орнында білім алушылардың тек 35% ғана вакцина алыпты. Төртінші курста оқитын Гүзел Сұлтанбаева алғашқылардың бірі болып екпе салдырған. Түркістан қаласының тумасы жатақханаға мұқтаж. Университет вакцина алған студенттердің арасында конкурс ұйымдастырған. Соның нәтижесінде Гүзелге тегін орын тиіпті. Бұл конкурстың нәтижесінде алған менің орыным, ол студенттер үшін өте үлкен мүмкіндіктердің бірі. Жатақанаға төленетін ақшаны экономдық қалдық. Яғни 150 мың теңге көлемінде ақша өз қалтамызда қалды. Университет басшылығының айтуынша жатақанаға мұқтаж студенттердің барлығына орын беріледі. Бірінші кезекте әрине бірінші курс студенттері орналасады. Барлық жатақананың жөнді жұмыстары аяқталған, санитарлық талаптар ескерілген дейді. Қазір таңда қызметкерлеріміз 85% вакцинация өткен. Студенттердің алатын болсақ 35% өтіп отыр. Мына төртінші жатақханада 420 орын белгіленген. Бірінші очередте толық вакцинация өткен студенттерге орналасады. Бүкіл санитарлық нормаға сәйкес. Арнайы құрылған мониторинг тобы апта басынан бері 26 жоғары оқу орнында болды. Олар білім ордаларының алдағы оқу жылына әзірлігін қарады. Көбісінде санитарлық ережелердің сақталмағаны анықталды. Олардың көбісі дайын емес. Олардың аз ғана проценті ғана дайын, пайызы. Ендігісі көретініміз, енді осы бір аптаның ішіне олар жөндесе, біздің студенттеріміздің келуіне дайын болуы мүмкін. Дайындық болу үшін талаптар өте оңай. Олардың ең басы ол ара қашықтық бойынша. Олар өздерінің меткаларын жүргізсе, оған қоса санитайзерлар, қандай да бір агитационный плакаттар болса, соның бәрілігі болса, ол оп-оңай. Тексерілген оқу орындардың тек екеуі ғана студенттерді қабылдауға 100% әзір көрінеді. Мониторингтік топтың өкілдері басқа университеттер кемшіліктерді жойып, тиянақты жұмыс атқару керек деп отыр. Әсіресе вакцина алғандардың санын ұлғайту қажет. Егер екі аптада анықталған кемшіліктер жойылмаса, оқу орындарына сабақты аудиторияда өткізуге рұқсат берілмеуі әбден мүмкін. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар, Алматы.